Қазақстан транзит дәлізін ұлғайтады. Біздің ел Грузия және Әзербайжанмен үш жақты келісім жасады. Яғни орталық дәліз арқылы жүк таситын бірлескен кәсіпорын құру жобасын талқылап, ортақ шартқа қол қойды. Бұл келісім жүк жөнелту рәсімдерін жеңілдетіп, жеткізу мерзімін қысқартады. Сондай-ақ тасымалдау бойынша бірыңғай ұзақ мерзімді тарифтер енгізуге мүмкіндік бермек. Қазір Грузияда бүгінгі бағам ертеңгі нық қадам тақырыбында халықаралық форум өтіп жатыр. Жиынға әлемнің 60-қа жуық елінен 2000-нан астам делегат барған. Мақсат жаһандық экономикалық мәселелерді шешу жолдарын қарастыру және транзит байланысын нығайту. Развитие своих транзитных транзитного потенциала. Қазақстан өзінің транзит әлеуетін арттыруға мүдделі. Бүгін біздер елдер арасында транзиттік дәлізді дамыту жайын талқылап, тәжірибе алмасып, Грузия, Әзербайжан, Түркиямен тығыз байланыс орнаттық. Осылайша өз аумағымызда транзит дәлізін ұлғайтуға мүмкіндік алып отырмыз. Пока компания будет light asset. Бірлескен кәсіпорын бірыңғай цифрлық процестерді жүзеге асырып, жүк жеткізу ісіне сандық технологияны енгізумен айналыспақ. Сондай-ақ бұл компанияның аталған үш елдің аумағы бойынша ортақ сандық жүйесі болады.